Алакөлдегі жаман өткел аңызы. Бұл хикаятты 2000 жылдардың басында Қазақстан журналистер одағының мүшесі, жазушы ағамыз Шәріп Ақышұлынан естіп ем. Кейін 2008 жылы Семей аймақтық ертіс өңіріне жарияланғанын да қуана жеткізген. Оның себебі бар. Осы хикаяттың басты кейіпкері Мәжен қажының жарқынбайынан менің нағашы атам Саяхмет туады. Саяхметтің қызы Қайша менің анам. Мүлікбайдың баласы Мәжен 19 ғасырдың ортасында өмір сүрген 4 түлік малға бай, өз заманның абыройлы адамдарының бірі болған. Түйесі түлеп, қойы қоздап, жылқылары құлындаған сайын мал өрісі тарылып, үскі барлық таулардың талыстай аңғарлары мен Жарбұлақтың жазығы да дөңгелене бастайды. Қыстың қыраулы шақтарында жазық даланың қары қалыңдап, мал жайылымы азайған шақта Алакөл айдынның ортасындағы Арал төбеге малдарын қыстатып алуды ойлайды. Арал төбе Алакөлдің ортасындағы құдіреттің қойып қойған жоталы жоны. Қысы жазы жасыл сағымға оралып, адам баспайтын қалың майсасы қыстың қыраулы қарында да малдың тебіндеп жайлағанына таптырмайтын мекен. Қараша желтоқсанда қара жерді қар басып, айдынның мұзы қалың болып қатып, сараяз күшіне енген уақытта Мәжен 4 бірдей төл атын тағалатып, жанына 4-5 ат қосшысын ертіп, күрке көтеруге керекті бұйымдарын сайлап Арал төбеге сапарлайды. Жылы киім кешек, азық түлік артып, көл кіндігіне тікелей тартады. Жон жоталарының бедерлі беттері көзгөрім жерде тұрғандай көрінетін мұз айдынына жаяулап шығып, тайғанақтап, біраз жерді байқап алады да, көл бетіндегі мұздың қатпары қалың, сапасы шымыр екенін білген соң, мұзтаудың шақырылмаған қонақтары керуендетіп мұз бетімен алға тартады. Болат емшекті темір тағамен тағаланған талқаттармен жасқанбай басқан жолаушылар ит бүлкілге салып отырып, күнді кешіктірмей, екінті мөлшерінде қоңыр таудың бөктеріне дейілінеді. Топтарын жазбастан төбе төріне қарай өрлеп келіп, сайрап жатқан даңғыл жол жоқ, шұбырған аңның сүрдек сорабы қырқадан қырқаға жетелей береді. Жылға сайын бастау, ай-сайдан сылдырай аққан бұлақ. Аралдың айнала шеңберін айдын дөңгелей қоршап жатқандықтан, қапалақтап жауған қалың қар бұл өңірге жете бермейтіндіктен, мал жайылымына лайық жері шүйгінді болады. Мәжен Арал төбеге алғаш рет келіп, мал жайылымына қолайлы екеніне көзі жеткен соң, Арал аймағын қыста мал жайылатын қоныс есебінде пайдалануға бел буады. Осы қыстан бастап көші-қон керек жарағын дайындап, малшы қосшылармен бірге айдауға жарайтын 4 түлік малды Арал төбеге қыстатады. Жалтыр мұз үстінен түліктерді амалдап өткізу үшін барлық малды мұз бетінде таймайтын емшек тағамен тағалайды. Ұсақ малдардың аяғының астына жайып тастап, алға жылжып отыратын төсеніш үлкен текемет туырлықтар пайдаланады. Қажетінше түлік аяқтарына киізден башмақ тігіп кигізеді. Осылайша шалғыны жапырылмаған жайлаудың машақатында тартады. Шұрайды шегінін сүзіп еркін оттағы мал көктемде бұрынғыдан да қоңданып, дөңгелене төлдейді екен. Аралдағы түлікке Мәжен өзі басшылық жасағанымен ішкі шаруашылықтың жұмысын інісі Данабай мен Дүтбай аталарының кіндігінен тараған Иса, Секімбай, Кекілбайлар тындырады. Осылайша жыл сайын отарлап Аралды қыстап қайтып жүреді. Мәженнің малының күйісі артып, жылдан жылға саны да өсе түседі. Көл ортасындағы Арал төбе қойнауына жыл сайын мұз қатқанша көшіп келіп қыстап, мұз босар алдында елге қайту әдетке айналады. Сөйтіп малжанның күйі кетпейтін арнайы салынған қоражайы бар тұмсық төртуының Алакөл Аралы қыс-қыстау есебінде мал отарлайтын мекеніне айналады. Ел аузында бертінге дейін айтылып жүрген бір аңызда, көктем қарсаңында көші-қоннан қалып қойған қоңыр қойдың келер жылы тоқтысын ертіп алдарынан шыққаны бар. Төлі арқардай, өзі құлжадай болып семіріпті деседі. Маңырасып көріскен қалың қойдың ішінде тайынша жүргенде ерекше көрініпті. Қырқылмаған жабағы жүнін бұта тарап, күзем қылшықтары күлтіне түскен екен. Әр жылы көктем шыға көлдің көксеңгір мұзының сүйегі босамай тұрып, Аралдағыларды бергі жағаға көшіріп алуды Мәжен ертерек қамдайды. Бір жылы аяқ астынан ауа райы құбылып, күннің көзі ерте шуақтанады.
Бұл құбылыстан қатты адаңдаған Мәжен ағайындарын тегіс атқа қондырады. Күн түн демей шапқыласа шабысқан малшылар алдымен малды өткізіп алу үшін барлық 4 түлікті жағаға жинайды. Жылдағыдан ертерек малды өткізуге бел буып, топтап арғы жағаға жөнелтеді. Адамдарға қарағанда малдың түйсігі сезгіш қой, бір қауіпті сезді ме, жануарлар түн түнегінде жаппай маңырап азан-қазан болады. Түнгі ұйқысыздық таңмен жалғасып, күннің көзі көріне бастағанда соңғы сүйретпелер де жағаға жетеді. Қалың көш қарасының алды жалаңаш көлге тақап қалған. Басқалардың гөрі сергек Мәжен артта қалған үй мүлкі мен әйел, бала шағалары бар екен өзгелердің естеріне салып, өзі кері қайтады. Көші қонды, қалған дүние мүлікті балалар мен әйелін алып асыға жағалауға жетеді. Мұз түсіп кетсе, завал орнайтын білген соң өздеріне көптен таныс соқпақ тағанына түсіп, аяңдай аттап аңғарға ауысып келеді. Алдында отағасы 10 жасар ұлын жеке атқа мінгізген, кішісін алдын алып бәйбішесі бөлек келеді. Арттарында азынаудақ жүк артқан, екі атқа ие болып келе жатқан екі азамат бар. Әрқайсының ара қашықтығы 50-60 метрдей алшақ. Ондағы мақсат келе жатқан салмақты бір нүктеге түсіріп, мұздың жарылып кетуінен сақтану. Күн ысып, айдының беті ылғалдана бастады. Түндегідей топтала тартып емес, барынша сақтанып ақ келеді. Алдындағы отағасы айналасын аңди тәуір тұстарға ат басын бұрып, артындағыларға ек қағып белгі береді. Жағажайға таяқ тастамдай ғана жер қалғанда, отағасының табанының астындағы мұз күтірете қалды. Содақ екен, сатыр күтір басталды кетті. Үн өте үрейлі. Жағадағы жарқабаққа жетіп үлгерген Мәжен бірден көл бетіне назар аударады. О тоба, көз ұшында көрініп тұрған ешқандай тіршілік жоқ. Тым-тырыс. Әлгінде ғана артынан әлбей ілесіп келе жатқан бала шағасынан еш дыбыс жоқ. Тек қана көл бетінде сұйық толқын сұлбасы ғана кит балықтың кеусірдей тұлғасы тәрізді, жойқын тұрпатты сең секіріп серуен салып жүр. Мәжен есінен адасқандай аңырта қалды. Дүние тым-тырыс. Көлдің беті де тып-тыныш бола қалды. Абыр-жыбыр соқталар да ымдасып жымдасып тыныпты. Алланың әмірімен әлем меңіреу бола қалғандай. Жапан түзде қаңғып қалған жалғыз жан. Жаңа ғана ат жалын тартып келе жатқан ұлым, бой жете бастаған қызым, жан-жарым қайда деп аңырап, қайғыдан қапаланып елге жетті. Төртуылдың елдезерінің еңіреген ер ұрпағы Мәженсің, есіңді жи. Асыл адам Аллаға тәубе келтірер болар. Алланың айтқан адал ақтасан қасіретің кеміп, жақсылық жалғаса жатар деген көңіл уәжінен құлақ тұнды. Ағайын алдынан шығып бет көрінісіп көңіл айтысты. Айнадай терең айдыннан адам денесін алып шығу мүмкін емес. Жарылып, жапырылған жойқын мұз Мәжен қажының отбасын осылай әп-сәтте көз алдында жұта салып етті. Сол оқиғадан бастап Алакөлдің жалаңаш көл жағындағы тұсы жаман өткел деп тарих парағына жазылып қалды. Мәжен туған туысқандар ортасында жаңадан отау тікті. Ру басы ретінде ел алдында абырой асқақ қажының алған жары ақылды етті. Мыңғырған 4 түлік малын, жиған терген жаман өткел жалмаған атақты Мәженнің сағысын басын деп ошақтан тай қазанын түсірмеді, отын үзбеді. Арнайы келген қонақтардың көзі алдымен асқа түсер деп дастарханын мол жасады. Ортайып қалған қаптың бүйірін ел көзі қылып толтыру үшін кепкен сиырдың жапасын теріп әкеліп, қапқа салып бетіне сүрленген ет, қазы қарта